Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Балаларын аяусыз өлтіріп, пешке жағып жіберген ата-анаға қатысты сот шешімі шықты. Айыпталушылар 23 және 6 жылға бас бостандықтарынан айырылды. Окончательно назначен наказание в виде 23 лет лишения свободы с конфискацией имущества, добытым преступным путем, либо приобретенного наследства, добытым преступным путем, с отбыванием наказания в исправительной колонии особого В облыс әкімі Ерлан Қошанов Бұқаржы ауданына қарасты Чкалов және Садовое ауылдарына жұмыс сапармен барды. Толырақ бүгінгі топтамада. Бүгін Чернобыль станциясында болған қайғылы оқиғаға 31 жыл. Адамзат тарихында болған ең ірі техногенді апаттың салдарын қарағандылықтар да еске алып, ескерткіш басына гүл шоқтарын қойды. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Балаларын өртеп жіберген ата-анаға қатысты қылмыстық істің соңғы нүктесі қойылды. Сәбиді азаптап өлтірген үшін өгей әкесі 23 жылға, ал қылмысты жасырған анасы 6 жылға сотталды. Бұған дейін жаза өтеген ерлі зайыптылар сот шешіміне сай, ішімдікке тәуелділіктерінен де емделетін болды. Екі жасар Эвелина Драганды өз қолдарымен өлтірген отбасыға қатысты сот отырыстардың біреуінде қалт жібермеген тілшілер соңғы процеске де біргісідей қатысты. Жантүршігерлік оқиға қоғамды елең еткізген, бірақ азаптап өлтіріп, қыздарының денесін пешке өртеп жіберген ата-ана қыңқ етпейді. Исламхан Есенбаев баланың өгей әкесі Владимир Зеленыйды 23 жылға соттады. Ол жазасын ерекше тәртіп режимдегі колонияда өтейтін болады. Бірақ сот шешімі бойынша алғашқы 5 жылын Зеленый түрмеде отырады екен. Ал сәбидің анасына 6 жылға жаза кесілді. Ол қылмысты жасырып қалған үшін кінәлі деп танылды. Жазаларын өтеу барысында қозғашық, ішімдікке тәуелділіктерінен де емделмек. Сондай-ақ сот алқасы Драганға қатысты істі жеңіл-желпі тексерген үшін прокуратура мен тергеу органдарына да жеке үкім шығарды. Стороны жалобу на частное постановление адресованы в судебную коллегию по уголовным делам Кагабинского областного суда присылайте в наш адрес. После чего указано частное постановление вместе с материалами уголовного дела будет направлено в судебную коллегию по уголовным делам Карагандинского областного суда для рассмотрения по существу. Еске салсақ, қос айыпкер де осыған дейін істі болғандар. Ильяна Драган шамалған түзеу мекемесінде өзінің әжесін өлтірген үшін жаза өтеп шыққан болатын. Оның енді екі баласы қалды. Жетімен бір жасар бүлдіршіндер қазір балалар үйінде. Ал оның азаматтық некедегі жолдасы өзге адам өлтіру фактісі бойынша бұрын жазаға тартылған еді. Сотталушылар соңғы рет темір тордан мерзімдерінен бұрын бостандыққа шыққан. Мирамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов Бұқар Жырау ауданына қарасты Чкалов және Садовое ауылдарына барды. Қос елді мекен биылғы көктемгі су тасқынынан зардап шеккен еді. Күні кеше ғана баспаналарына қайтқан халықпен аймақ басшысы кездесу өткізіп, табиғат апатының салдарынан жарамсыз күйге келген үйлерді аралап шықты. Облыс әкімі Ерлан Қошанов жұмыс сапарын Чкалов ауылынан бастады. Елді мекенге арнай ат басын тіреген аймақ басшысы тасқын су шайып өткен баспаналарды көзбен көріп, тұрғындардың өтініштерін тыңдады. Ерлан Қошанов қызыл судан келген шығынды қалпына келтіреміз деп халықтың көңілін жұбатты. Айтып өтер болсақ, бүгінгі таңда облысымызда тасқын судан келтірілген шығынды есептейтін арнайы комиссия құрылып, жұмысын бастап кетті. Решим все вопросы по возмещению ущерба. Там вы говорите телевизор, все это посмотрите, это надо понять. Скажите, а давление не будет на сторону независимой комиссии? Такой звук будет? Никакой не будет. Не будет? Под моим контролем никакого давления не будет. Мы надеемся на это. Бұдан кейін аймақ басшысы Садовое ауылының тұрғындары уақытша паналаған Гагарин орта мектебіне ат басын бұрды. Бұл білім ордасы қазіргі уақытта мектеп-интернат болып өзгертілді. Себебі су басқан ауылдың оқушылары осында жатып білім алатын болады. Облыс әкімімен кездесу барысында Садовое ауылының тұрғындары осындай жағдай жылда қайталанатындығын және бір шара қолдану керек екендігін айтып өтініш білдірді. Айнақа Жанқабыл 2 жыл бұрынғы тасқыннан кейін несие алып үйіне жөндеу жұмыстарын жүргізген көрінеді. Бірақ биылғы қызыл су баспанасының берекесін қайта кетіріп қожайынын қарызға батырған. Басы қатқан тұрғын жөндеу жұмыстарына қайдан қаражат табарын білмей дал болуда. Енді биыл болғанда көнелмей, зауап, арбер жазып, айтысып жатқан жайымыз бар. Не себептен десеңіз, астымыздан баққа чаян шығып, үйіміз жылымай, мынандай өмір сүріп жатқанда біз неге осылай болдық? Апатты жерге неге осылай үй салды екен деп ойланып,
толганып кредитке нерсемизди алып, энди боло бир кредитибиз жабылмай жаткан осындай калга кеп коркунуч менен өмүр сүрүп жаткан жайыбыз бар. Чамадарыңыз келсе үлкөн-үлкөн жерге айтып жагдай жасап заң жүзүндө көчүрүү жагын ойлосоңуздар. Сұрайтымыз сол сіздерден. Алайда қоныс аудару бұл өте күрделі процесс болып табылады, деді аймақ басшысы. Қазіргі уақытта тасқын судан кейінгі жұмыс бірнеше бағыттар бойынша жүргізіліп жатқан көрінеді. Мамандардың айтуынша, Гагарин және Чкалов ауылдарын тасқын судан қорғауға болады. Ал Садовая елді мекеніне келетін болсақ, бұл аймақтың мәселесін шешу қиындау. Біз енді қаз ойластырып жатырмыз. Мен жерден екі өзен құйылады ғой, бұл жерде Баймырза мен Нұра. Бұдан қорғап, қорғайтын дамба жасау, ол тоғам жасау да қиындау болып тұр. И бірақ енді ретін ойластырамыз. Жылда бұлай су ала берген енді ол да дұрыс емес қой. Сондықтан оны біз ойластырамыз. Ана мамандарға біздің адамдарға барлығына тапсырма бердім. Тұрғындармен кездесу барысында облыс әкімі Ерлан Қошанов алдағы уақытта шығын орны толтырылатынын тілге тиек етті. Арнайы комиссия жұмысын аяқтағаннан кейін есеп бойынша өтемақы төлене бастайды. Айдар Дәуренұлы, Олжас Ғаппасов, Дастан Шанин, бірінші қарағанда телеарнасы. Тақырыпты жалғастырайық. Аймағымызда көктемгі апатты жағдай тұрақталды. Бүгінде өңірдегі көктемгі төтенше жағдай тоқтатылған. Құтқарушылар су апатының қаупі азайып, өзендердің де деңгейі төмендегенін хабарлайды. Биылғы су апатында 2015 жылғыдай өзен көлдер ернеуінен тасып, адам өліміне дейін жеткізді. Су апатының шектен тыс келеңсіздіктерге орындыруына түрлі себептердің де әсер еткені белгілі. Су қоймаларындағы су көлемінің көбеюіне байланысты белгілі мөлшерде ағызылып отырды. Бүгінде елді мекендердегі көктемгі су апатына байланысты төтенше жағдай тоқтатылған. Төтенше жағдай қызметінің арнайы мамандары мен тиісті техникаларда тиісті орындарына қайтарылды. Дегенмен, әзірге Нұра ауданындағы Тассуат елді мекеніндегі суда қалған үйлер бақылауда болады. Сондай-ақ, Садовай ауылында аулалардағы және жертөледегі сулар сорғыш құралдармен шығарылып жатыр. Өзге де жаңалықтар жөнінде, бүгін Чернобыль атом электр станциясында болған апатқа тура 31 жыл. Қаралы күнге орай апаттың салдарын жоюға қатысқан қарағандылық ардагерлер қайғылы оқиғаны еске алып, ескерткіш алдына гүл шоқтарын қойды. Шараға ардагерлердің туыстары мен мектеп оқушылары және жергілікті билік өкілдері қатысты. 26 сәуір түнгі 11-лер шамасы дәл осы уақытта тура 31 жыл бұрын Чернобыль атом электр станциясында жойқын жарылыс болды. 4-ші энергоблоктағы ядролық реактордың жалыны 300 метрге дейін көтерілген. Станциядағы салмағы тонна болатын қондырғылар жан-жаққа темір терсекте шашырады. Ауаға сағатына 3000-нан 30000-ға дейін реактивті сәуле тарап кетті. Ал тіршілікті тып-типыл етуге сағатына 500 рентгенде жеткілікті болатын. Отчетливо видны красные пятна раскаленного графита, выброшенного из реактора. Жарылыстың әсері АКШ бомба тастаған Хиросима мен Нагасаки ғасыретінен асып түсті. Апат кезінде кешенде 4500 адам жұмыс істеген. Станциядан 30 шақырым аумақтағы Чернобыль мен Припят қаласының тұрғындарын көшіруге бірнеше күн қажет болған. Апаттың ауқымын радиациялық сәулеге шалдыққан аумаққа қарап аңғаруға болады. Ең көп зардап шеккен Украина, Беларусия, Ресей елдері. Статистика Чернобыль апатынан жалпы жер шарының 23% уланған дейді. Апаттың салдарын жоюға жалпы 900 мың адам қатысты. Оның ішінде 30 мың ерікті Қазақстаннан аттанған. Бүгін қарағандылықтар да қаралы күннің зардаптарын еске алды. Жеңіс саябағына жиналған көпшіліктің ішінен апат ошағында болған адамдарды да кездестіруге болады. Ресми мәліметтерге сүйенсек, Қазақстаннан аттанған 30 мың сарбаздың қазір тек 6 мыңға жуығы арамызда жүр. Оның 257-сі Қарағанды қаласында тұрады. Вся 30-километровая зона моя. Мен апат ошағынан 30 шақырымда жерде болдым. Менің заводым апат салдарын жоюға қатысқан техникаларды, станциядан шыққан қалдық темірлерді көмумен айналысты. Алғашында біз абдырап қалдық. Себебі атом станциясынан 30 шақырымға дейін тірі жан жоқ. Басқа әлемге түскен сияқты болдық. Ол кезде жас болып, радиацияның не екенін білмедік. Аурудың бәрі қайтқан соң өзімізден, балаларымыздан шықты. Жумабай Ермек Избасарович, председатель филиала «Союз ветеранов Чернобыль-Семипалатинск» Мухажировского района Карагандинской области. Чернобыль апаты құрмандарына арналған ескерткіш жанына жиналғандарда қаралы күнді еске алып гүл шоқтарын қойды. Шараға арнайы қатысқан қала әкімінің орынбасары Ирина Любарская да әр апаттың салдарын жоюға қатысқан ардагерлерге алғысын білдіріп, ел үшін өмірін қатерге тіккендерге арнайы алғыс хат табыстады.
усилия ликвидаторов аварии и героически. Құрметті бүгінгі шараға қатысушы ардагерлер, қонақтар, осыдан 30 жыл бұрын әлемді дүр сілкіндірген техногенді апаттың салдарын жоюға қатысқан әрбір адамның ерлігін ұмытпаймыз. 1986 жылдан бастап 1990 жылға дейін апат болған жерлерді залалсыздандырылған сіздердің барлықтарыңыз бүгінгі ұрпаққа үлгі. Қанша уақыт өтсе де сол апаттың салдары әлі де болса толық жойылған жоқ. Сіздерге барша халық атынан алғыс білдіремін. Чернобыль соғыс емес, бірақ зардап майданнан 100 есеге артық дейді апат ошағында болғандар. Мамандар соғыстың шығынын 10 жылда жоюға болады, ал радиациялы техногенді апаттың салдарын жоюға ғасырда аздығы етеді дейді. Ұмыттырып барып қайта шығып жатқан түрлі дерттердің түбі осы апатқа барып тіреледі екен. Бірақ өзің ғана емес, бірнеше ұрпағының басын қатерге тіккен ағаларымыздың сөзінен өкінішіміз тек бейбіт күн болсын деген тілекті ғана аңғардық. Шанайдар Майкен, Олжас Сахапбасов, Тастан Шанин, бірінші қарағанда, телеарнасы. Қаламызға халықаралық балалар ұйымдарының өкілдері келді. Шетелдік мамандардың айтуынша, мүмкіндігі шектеулі балаларға білім ордаларында базалық жағдай әлі де қарастырылмаған. Шара аясында қалалық әкімдікте жиын өткізілді. Онда келген қонақтар жергілікті атқарушы орган басшыларымен, сала мамандарымен және белсенді оқушылармен кездесті. Жиын барысында ұйым өкілдері қарағандылықтармен бірлесе жұмыс атқару мәселелерін талқылады. Халықаралық ұйым ЮНИСЕФтің балаға мейірімді қала бағдарламасы Қазақстанда 2008 жылдан бері жұмыс істейді. Қорға елімізден 25 қала мен аудан енгізілген. Қарағанды қаласы ұйым өкілдерімен белсенді түрде түрлі шараларды бірлесе атқаруда. Елімізде мүмкіндігі шектеулі балаларды оқыту әлі де өзекті. Себебі мүгедек жандардың жүріп тұруына, шараларға қатысуына базалық жағдай қарастырылмаған. Арбада отыратын балалар жоғары қабатқа көтеріле алмайды дейді халықаралық ұйымның өкілдері. Эксперты наши уже сегодня посетили школу. Сарапшы мамандарымыз Қарағанды қаласындағы 101-ші мектепте мүмкіндігі шектеулі балаларды бейімдеу орталығында болды. Онда мамандар бағдарламаға қатысып жатқан балалармен сөйлесті. Бұл мекемелер белгіленген талаптарға сай жұмыс істеп жатыр деп ойлаймын. Қаламызда 63 мыңна астам оқушы, 17 мыңна астам мектепке дейінгі тәрбиеленуші бар. Сондай-ақ 157 аула клубы қызмет атқарады. 11 мыңна астам оқушы жасөспірімдер спорт мектебінде. Қалалық білім беру ұйымының ұйымдастыруымен үздік зерттеушілік жобалар фестивалі, ғылыми-әлеуметтік байқаулар, саламатты өмір салтын қалыптастыру шаралары ұйымдастырылады. Сонымен қатар мектептерде жастар мәслихаты құрылған. Олар қала мәслихаты мен жастар мекемелерімен тығыз байланыс орнатқан. Біздің бүкіл үмітіміздің тірегі барлық жасалған істеріміз. Жұмыстарымыз ол жастар үшін. Өйткені ол ел келешек үшін деген сөз. Жай ғана келіп тыңдап кетпеңіздер. Осы отырыс бәріңізге бір ой салатын болсын. Халықаралық ұйым бала мен ананың жағдайын қарастырады. Онда жүкті аналардың жағдайы, бала тәрбиесі, суицидтердің алдын алу және білім денсаулық сияқты түрлі бағдарламалар бар. Сонымен қатар құқық бұзушылықтың алдын алу, білім денсаулық әлеуметтік жағдайларда қамтылған. Алдағы уақытта аталмыш бағдарламалар аясында жергілікті атқарушы органдар мен білім мекемелері халықаралық ұйыммен бірлесе жұмыс атқаруға келісті. Жаңабек Нарып, Жаслан Мақұлбеков, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қаламызда жол жүру ережесін бұзған мотокөлік жүргізушілері құрықталады. Бірнеше күннен бері мотоцикл жүргізушісі атты көлік апатының алдын алу шарасы жүргізілуде. Бір күннің ішінде ғана жол сақшылары 8 екі дөңгелекті көлікті айып тұрағына қойған. Жылдамдықты сүйетін мото жүргізушілердің өміріне осылай балта шабылып жатады. Мұндай жүргізушілердің басым көпшілігі өз өміріне ғана емес, өзгенің де тағдырына қауіп төндіретінін естен шығарып жатады. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, өткен жылы аймақ бойынша мотоциклдің қатысуымен 46, ал скутердің қатысуымен 15 жол көлік оқиғасы тіркелген. Салдарынан 6 адам қаза тауып, тағы 41-і түрлі деңгейлі жарақаттар алған. Буквально за один день упойма более 8 мотоциклов задержали. Бір күндік жүргізілген рейд барысында 8 мотоцикл жүргізушісі ұсталды. Қазір осы жүргізушілерге қатысты 13 әкімшілік хаттама толтырылды. Ағымдағы жылы мотоцикл жүргізушілерінің қатысуымен орын алған оқиғалар тіркелмегенімен алдын алу үшін осы сынды шаралар жиі өтеді. Жүргізіліп жатқан жедел тексеріс барысында көлік құжаттары мен жүргізушілердің кәмелеттік жасқа толу толмауы да тексерілетін болады. Арнайы бас киімсіз мотокөлік тізгіндегендер мен мас күйінде темір тұлпар басқарғандарға да тиісті шаралар қолданылады. Хабарымыз жалғастырамыз. Өткен жылы әлем бойынша 130 мыңнан аса адам қызылша ауруынан қаза тапқан. Оның бірден бір себебін медицина мамандары ата-аналардың екпеден бас тарту салдарынан деп түсіндіреді.
Ал Қазақстан бойынша жылына кем дегенде 10 мыңға жуық адам алдын ала жасалатын екпелерден бас тартады екен. Мұның соңы жұқпалы аурулармен өлімге әкеліп соғады. Соңғы жылдардағы статистикаға жүгінсек, Қарағанды облысының халықты сақтандыру екпелерінен жиі бас тартатын болған. Осыған алаңдаған жергілікті ақхалаттылар тұрғындар арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізу керек дейді. Себебі инфекциялық аурулардың бәрі антибактериалдық дәрілерден жазыла бермейді екен, сондықтан алдын ала жасалған екпелер осы ауруларға тікелей тосқауыл болады дейді мамандар. Не всегда инфекционные заболевания. Қазір ата-аналардың көбі екпеден бас тартып жатыр. Олар қазір заман дамыған ауырса емдеп аламыз деп ойлайды. Бірақ ол дұрыс емес. Себебі медицина дамыған сайын микроорганизмдер де қоса дамып түрленіп тұрады. Мысалға, бұрын бактерияларға пенициллинді қолданатынбыз, кейін ол дәрі мүлдем көмектеспей қалды. Сондықтан уақытылы екпе жасағанда халық үшін де тиімді. Жұқпалы аурулардың ішінде балалар үшін ең қауіптісі қызылша. Жылына әлем бойынша 100 мыңға жуық бала осы кеселдің кесірінен көз жұмады екен. Дәрігерлерде қызылшаны емдеуден көрі бала үшін алдын ала екпе жасаған көп тиімді екенін айтады. Қызылша ол жұқпалы аурулардың ең қауіптісі. Әлем бойынша қызылшадан әр сағат сайын 15 адам көз жұмады. Өлім әсіресе балалар арасында көп. Негізі бұл дертті емдеудің жолдары іздегенше алдын ала сақтанған өте пайдалы. Соңғы 3 жылда Қарағанды аймағында қызылшадан адам өлімі тіркелген жоқ. Сонда да ауру айтып келмейді. Жалпы вакцина дегеніміз адам мен жануарлар организмінен жұқпалы аурулардан алдын ала сақтану және олардың иммундық қасиетін арттыру үшін егілетін препараттар. Бұл сіздің және балаңыздың денсаулығына алдын ала сақтандыруға мүмкіндік береді. Вакциналар әсер етеді. Осындай атпен Қарағанды облысы бойынша үлкен акция жұмысы басталды. 24 мен 30 сәуір аралығында белгілі себептермен уақытылы екпе жасатпай қалған аймақ халқына тегін екпе алуға болады. Жанел Дермакин, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Шахарымызда ұйымдастырылған білім көкжиегі атты кітап апталығы өз мәресіне жетті. Аталмыш шараны өткізуді Жайық Бектұров атындағы облыстық жасөспірімдер кітапханасы қолға алған болатын. Апталық Экспо 2017 халықаралық көрмесіне арналған концерттік бағдарламамен қорытындыланды. Келушілерге керамикалық бұйымдардың жасалу жолдары таныстырылып, қарағандылық қолөнер шеберімен кездесуге мүмкіндік жасалды. Қолөнер шебері Сасырнай таспақа мүсіндерінің жасалу жолын кешке келген жастарға үйретуде. Білім көкжиегі атты кітап апталығына келген көрермендер керамикалық бұйым дайындау жайында дәрісті тегін тыңдап, алғашқы туындыларын жасап шығуға мүмкіндік алды. Саз балшықтан әртүрлі мүсін дайындаумен 25 жыл бойы айналысқан қолөнер шебері Ғазиз Жұмабековтың айтуынша, мұндай дүниелерді жасап шығару аса қиын емес. Қолөнер шеберінің отбасы мүшелері де осы кәсіппен шұғылданады екен. Бұл керамиканың бір жақсы пайдасы, бұнда шығын жоқ. Сазды аласыз да, кәдімгі мына целлофан дейді, мына жылтыр қағаздар, мына пышақтар үйден табылады. Қазір мен балаларға осы таспаға, копилкасын сосын мынандай сасырнайларды қалай жасауын көрсетіп жатырмын, үйретіп жатырмын. Естеріңізге сала кетсек, Алаш қозғалысының 100 жылдығы, Экспо 2017 халықаралық көрмесі және де Жайық Бектұровтың 105 жылдығына орай бір апта бойы мерекелік іс-шаралар өткен болатын. Апталықтың алғашқы күні жасөспірімдер арасында квест ойыны ұйымдастырылды. Где-где в Караганде ойынына 3 топ студент қатысты. Бұл жаңағы апталық аясында түрлі акциялар, дөңгелек үстелдер, әдеби және музыкалық кештер, шебер қолдар үйірмелері. Сондай кітап көрмелері ұйымдастырылды. Мақсаты ол оқырмандарды, мына жастарды кітап оқуға баулу, кітапқа деген қызығушылықтарын арттыру, әдебиет пен өнерді дәріптеу, адамгершілік пен патриоттық тәрбие беру. Квест ойынның қорытындысы бойынша тарихшылар командасы бірінші орынды иеленді. Жеңімпаздарға арнайы мадақтама қағаздар мен бағалы сыйлықтар берілді. Жүлдегерлер де қоралақан қайтпады. Апталықтың соңы өнерпаздардың мерекелік бағдарламасымен жалғасты. Аяжан Ералқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қарағанды жарық компаниясы халық алдында өткен жылға атқарылған істер бойынша есеп берді. Есепті кездесуде инвестициялық және жөндеу бағдарламаларының орындалу барысы туралы ақпараттар айтылып, 2017 жылға арналған жоспарлар ұсынылды. Толығырақ тілші бейне материалында. Қарағанды жарық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өңірдегі ең ірі энергия беруші ұйымдардың бірі болып табылады. Компанияның негізгі басты мақсаты энергия желілеріне қосылған тұтынушылардың барлығына электр энергиясын сапалы және үздіксіз тарату болып табылады.
Бұл мекеменің қызметтерін Қарағанды қаласының халқы сонымен қатар жүздеген кәсіпорындар мен ұйымдар күнделікті пайдаланады. Айтып өтер болса, компания 15 аудандық электр желілеріне 105 шағын станцияға, 1883 жиынтықты трансформаторлы шағын станцияларға және 21,4 000 километрден астам электр желілеріне қызмет көрсетеді. Мы ежегодно отчитываемся перед населением. Біздің компания жыл сайын халық алдында есеп беріп отырады. Жиын барысында тарифтердің бағасы техникалық, экономикалық жоспармен бөлістік. Биылғы жылы Қарағанды жарық компаниясы абыройлы жұмыс істеді. Жылыту маусымда ешбір апат орын алған жоқ. Жиын барысында компания қызметкерлері Қарағанды қаласы мен аудандарын энергиямен қамтамасыз ету сенімділігін және электр қауіпсіздігін арттыруға бағытталған бірқатар жоспарлармен бөлісті. Сондай-ақ бұл жұмыстардың біразы жүзеге асырылып жатыр дейді мамандар. Бұл компания бір жыл ішінде 37 жаңа тұтынушы мен электр энергиясын беру және тарату бойынша шарт жасаған көрінеді. Тарифная смета, то есть потребители нам оплачивают. Жылыту маусымын біткен бойда біз өнде жұмыстарынан бастап кеттік. Осы уақытқа дейін кейбір құрылғыларымыз толық жаңартылды. Енді алдағы уақытта қуаты 10 киловольт болатын жаңа электр станциясын саламыз деген жоспардамыз. Компанияның инвестициялық бағдарламада басым бағыттарының бірі нормативтен тыс ысырапты және қуат жүктемесін азайтуға бағытталған. Жоспарланған жұмыстардың ең бастысы Тихоновка кентінде салынатын электр станциясының құрылысын сәтті аяқтау. Айдар Дәуренұлы, Олжас Ғаппасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттардың легі міне осындай болды. Қандайда маңызды жаңалықтарыңызбен бөлісіп беріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.